Hello, достым, сәлем, сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Ерко. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі біздің кезекті видеомызға қош келдіңдер, достар. Достар, бүгін біздер видеода кәдімгі видео тутор немесе Майнкрафт оқиға түсірмейтін боламыз, достар. Бүгінгі видеода біз дейтін сендермен бір жаңалықпен бөлісейін деп жатырмын, достар. Біздер сериал түсірмекшіміз, достар. Короче, соған, достар, біздер кастинг өткізбекшіміз, достар. Кастингке өткілерің келсе, короче, сіздер дейтін жайдан жай өте салмайсыздар бұл сериалға, достар. Бұл сериал менің сериалым болғандықтан, жақсы жақсыларды таңдап алатын боламын. Егер сіздер сериалға түскілерің келсе, егер камераның алдында ұялмай, анық және жарқын сөйлей алатын болсаңдар, достар, сіздерді қабылдап алатын боламын, достар. Бұны қайдан қабылдайды десеңіздер, мен өзімнің сол жаңа сериалға деген ашқан группамды қазір осы видеоның описаниесіне қойып кететін боламын, достар. Ал, короче, достар, осындай қысқа видео болды. Және не айтсам болады, достар, сендерге? Және 1.19-ында сериал түсіріле ма, түсірілмей ма, белгісіз, әлі көреміз, достар. Қазір дауыс бойынша ақаулықтар болып жатыр, достар. Дауыс түсір, дауыс жазылмайды дейді. Екі адаммен, алыстау отқан екі адаммен дауыстар жазылмайды дейді, достар. Осы шын болса, сериал түсірілмейді. Ал егер осы проблеманы кетіре алсақ, түсіре алуымыз мүмкін, достар. Осы проблеманы кетіре алатын болсаңдар, комментарияға жазып кетіңдер. Егер танымал танымал ютуберлер болсаңдар, көріп отқан болсаңдар, жазып кетіңдер, достар. Сіздерді қуанту үшін біз сериал түсіре жатырмыз. Ал онда сендермен болған мен, Ерко. Келесі кездескенше сау болыңдар. Айтпақшы, достар, арнада 1-2 үш күн видео шықпайды. Неге екен десеңдер, сериалға дайындық болады, достар, түсірілім болып жатады, достар. Сондықтан да арнада видео ондай күтпеңдер, достар. Оған дейін каналды, біздің каналды басқа видеоларын көріп, көрілмеген видеоларымды көріп отыра беріңдер. Және де менің видеомды басқа достарыңа да тарқатсаңдар болады, достар. Ал онда мен каналға қайтам дегенше, достар, біздің менің каналда 40 подписчик болса, сериалды тез шығаратын боламын. Ал онда сендермен болған мен, Ерко. Қош, сау болыңдар.